Батыс қазақстандықтар жайықпен келетін тасқыннан алдын алуға қамданып жатыр. Өзен бойындағы 84 елді мекен мен Орал қаласында жалпы ұзындығы 99 шақырымдай бөгет бой көтерді. 6000-нан астам адам тынымсыз жұмыс істеуде. Әскерилер, құтқарушылармен бірге қарапайым қала тұрғындары да тілсіз жаумен күреске өз үлесін қосып жатыр. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Қаланың Курени, Каминтерн аудандарында жайық пен шағын өзендерінің жағалауында қазір қарақұрым халық. Бірі топырақ үйіп жатса, бірі құм қаптап жатыр. Көбі еріктілер, қарапайым қала тұрғындары. Арасында қыз-келіншектер, мектеп оқушылары да бар. Жұмыс жасағанымызға 2-3 күн болды. Осылай келеміз, қапшықтарын ашамыз, топырақ саламыз. Енді барлығымыздың басымызға түйініп отырған жағдай ғой, сондықтан барлық халықты шақырам көмектесуге. Ал Зашаған кентінің тұрғыны Назгүл Қабдығалиева көмекке үш баласымен келіпті. Емшектегі нәрестесін ата-енесіне қалдырған. Елбасына күн туғанда қанатымен су сеппен қарлығаштай шырылдап жүр. Әлеуметтік желіден адамдар жетпей жатқанын естіп білдім. Сосын үш баламды ерте шықтым. Қаптарды шығарып аузын ашып тұрса да көп көмек қой. Кеше атасы келді, бүгін біз келдік. Жасым онда, мен мында қаламызды су баспасын деп көмектесіп жүрмін. Менің әкем вақтыда сол үшін біз мен мамаммен ініммен сіңліммен осында көмектесуге келдік. Ағысыңды жазыққа бұр. Ей Алла, 20-ді сайын далаға бір, халыққа бұрма. Тасқын судың бетін қайтарып, ағынның арын азайта көр. Қазір жайықты жағалай қонған Мұхамелдің тілегі осы. 73-тегі Сәуле әжемізде өзен бойына келіп, ұршықты кері иіріп, қазақтың көне ырымын жасапты. Ертеден ата бабаларымыздан қалған ырым, менің әжем сондай әңгімелерді айтып отыратын. Бала болсам да сол есімде қалды. Кешегі күндері осы есіме түсіп, мен барып келейін, қолымдан келеді ұршық ере алам, мен ырымын жасайын. Одан су қайта ма, қайтпай ма, бірақ қазақтың ырымы бір ырымын үлкен кісі болып мен жасайын деп осы келіп кеше жасадым. Әйтеуір ниетім дүзу, шын аналық пейілімменен осы судың беті қайтсы екен деген. Орал қаласы тұсында жайық деңгейі соңғы тәулікте 8 сантиметрге өсіп, бүгін 776 сантиметрге жетті. Қауіпті меже 850 сантиметр саналады. Көршілес Орынбор қаласында су 11 метр 87 сантиметрге барғанын ескерген мамандар, бізде де өзен деңгейі қауіпті межеден 2 метрге асып түсуі мүмкін деп болжайды. Қазіргі болжаммен 10 метрдің үстінде күтілуде. 10 метр 38 сантиметр күтілуде. Бірақ айта кететін жағдай ол әрине ол су құйма ағыс болуы мүмкін, судың деңгейінен асып пойменнен суға кетіп қалуы мүмкін. Сол себептен су деңгейі де азаюы мүмкін. Тасқынға тосқауыл қоюға қазір өңірде 6000-дай адам жұмылған, өзге өңірлерден 400-дей арнайы техника келіп жеткен. Соңғы деректерге сенсек, өзен бойындағы елді мекендердің айналасына 100 шақырымдай бөгет тұрғызылған. Батыс қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Болат Жарылғасов, 24 KZ.